Таран ауданында тұратын Семагендер отбасы еңбек әулетінің нағыз үлгісі. Темір жылда олардың еңбек өтілі жарты ғасыр. Отағасы Александр Владимирович көп жылдар бойы электровоз машинисті болды. Темір жылда оның атанасты еңбек етті, ал бүгінде екі ұлы темір жолшы. Осы жылдың тамызында Семагендер отбасының шаңырақ құрғандарына 38 жыл. Отбасында өзара түсіністік, татулық, сүйіспеншілік орнауы тиіс. Жұмыстан үйге қуана оралуың керек, себебі үйде әрдайым күтіп отыратын жұбайың, балаларың бар, дейді ол. Дома тебя ждут всегда, и крепкая семья, крепкая страна. Мерейлі отбасы байқауы биыл 5-ші рет өтуде. Қостанай облысында байқауға 500-ге отбасы қатысты. Биыл олардың саны 96. Олардың 20-сы салтанатты шараға қатысты. Алғаш рет жеңімпаздарды 3 номинация бойынша іріктеді. Өнегелі отбасы, парасатты отбасы және мерейлі отбасы. Мерейлі отбасы байқауының мақсаты отбасы институтын нығайту, ата-аналардың балалардың тәрбиесіне жауапкершілікпен қарауға үйрету, жастардың егде жастағы ата-аналарына қамқорлық танытуын насихаттау, дейді облыстық ішкі саясат басқармасы басшысының міндетін атқарушы Зәуре Байменова. Пропаганда положительного образа казахстанской семьи. Семагендер отбасы парасатты отбасы номинациясында, Қостанайдан Қажауовтар отбасы өнегелі отбасы атанды. Ал мерейлі отбасы байқауының жеңімпазы Өрекен Алматовтың отбасы. Олар енді республикалық деңгейдегі байқауға облыстың атынан шығады.